Сол Саят ағамның репертуарынан «Мен сені құлай сүйгенмін» деген керемет әні бар, Ербол Спандалиев ағамыздың. Сол әнді Саят ағаның дауысымен орындап көрейін. Ол күндер арман, бұл күнде қауызын жарған гүл сезім мазалап қазір жүр мүлде. Айтпаған сонда бір сөзім, айтпаған сонда бір сөзім. Кездескен сәтті сый көрдім, қоштассам мұңлы күйгендім. Жанғанмын, солай күйгенмін, мен сені құлай сүйгенмін. Мен сені құлай, мен сені құлай, мен сені құлай сүйгенмін.